Қасым Жомарт Тоқаев сондай Қостанай қаласындағы балаларға арналған Ай Қостанай смарт орталығының қызметімен де танысты. Мұнда қазір 2000-ға жуық оқушы қосымша білім алады. Өскелең ұрпақтың игілігі үшін 24 үйірме жұмыс істеп тұр. Оқушылар сарайында жоғары технологиялық құралдармен жабдықталған киберспорт, инженерия, авиамодельдеу кабинеттер бар. Оқушылармен тілдескен президент біз уақыт талабына сай технологияны меңгерген ұлтқа айналуымыз қажет екенін айтты. Өз кезегінде балалар Қасым Жомарт Тоқаев техникалық мамандықтарға арналған білім гранттарын көбейткені үшін рахмет айтты.